Премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев сондай-ақ Қордай ауданының Сортөбе, Масаншы, Ауқатты және Қаракемер ауылдарының тұрғындарымен кездесті. Бұл кездесуге Сенаттың вице-спикері Бектас Бекназаров, Жамбыл облысының әкімі Асқар Мырзахметов, Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Жансейіт Түймебаев, мәжіліс депутаты Бақытбек Смағұл және өзге де жауапты тұлғалар қатысты. Мұнда үкімет комиссиясының өкілдері халықпен бірге тәртіп, шығын көлемі, оқиғаның себеп-салдарын анықтау, бірлік татулықтың сақталуы әрі бұдан кейін мұндай өрескелдіктер жол бермеу жайын талқылады. Осы орайда тұрғындар ұсталған азаматтардың тағдырына алаңдаушылық білдірді. Әсіресе мынау жастардан сұрайтын. Біздер де сендер сияқты жас болғанбыз, ауылдан шыққанбыз. Жаңа мынау ағаларыңыз айтқандай, қызбалшылыққа бармау керек. Қызбалықпенен ешнәрсе шешілмейді. Бағана ең басында айттым ғой, айқайменен, шуменен еш уақытта ешнәрсе шешілген емес. Жаңа айтқан мәселелеріңіздің барлығын жазып алдық. Жаңа мен бекерден бекер айтқан жоқпын ғой. Бас прокурордың бірінші орынбасарына бақылауға алыңыз деп. Жаңа екі мәселелер, басқалар бұрыннан келатқандар. Сондықтан оның барлығы енді бекерден бекер келіп отқан жоқпыз ғой. Бақылауға алынып, барлығы өзінің ретімен заңға сәйкес шешіледі. Мына жерде мынандай мәселені тоқтататын бір ғана жағдай бар. Ол не ол? Ол ашуды тасытпай, ашуды басып, ақылмен келетін жағдайға келе басшыларға жеткізіледі. Айтып жатқандарыңыздың барлығын мен ертең Астанада боламын. Осы мәселенің бәрі жеткізіледі, айтылады, өзгереді. Көп нәрсе, мен соған көзім жетіп тұр қазір. Оған уәде беріліп жатыр. Ұлтына ешкімнің бөлінбейді бұл жерде. Барлық азаматқа заң бірдей. Тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды дейді. Егер біздің ата заңымызды өзіміздің сол құқық қорғау органдарын, Қазақстанның әрбір адамының конституциялық құқығын қорғайтын азаматты тепкілеп жатқан болатын болса, ол тек қана әскерге ғана бармай жүрген емес. Түрменің екенін көру керек. Қолын көтеріп, қара құсына байлап түрмеге тоқыту керек ондай азаматтарды.